бергі бетіне шығарып алдым. Қараңыздар, мына тұста бізде жіптің ұшы бар. Біз жанын тоқып бастаған кезде жіптің ұшын осы бір қатардың бойына жасырып кеткен болатынбыз. Соны қазір қиып тастаймын. Ендігі ол бізде жасырылып тұр. Кедергі келтірмес үшін осылай өткізіп аламыз. Енді қараңыздар, келесі бетін дәл осы жіппен бекітетін боламыз. Бізде ұзындығы жеткілікті. Енді ол үшін қараңыздар, біз арғы бетіне өткізіп алуымыз керек жіпті. Біз қазір мына бірінші қатар емес, екінші қатардың арасынан өткізіп, жіпті арғы бетіне өткізіп аламыз. Иненің көмегімен қараңыздар, екінші қатардағы осы қабырғаларын көтереміз міне. Осылай екі қабырғасын, әрбір ілмектің екі қабырғасын көтеріп өткізіп отырамыз. Келесі бетке көрініп қалмасын, сол жағынан мұқият болыңыздар. Яғни инеміз келесі бетіне шығып кетпесін. Міне осылай әрбір ілмектің қабырғаларынан өткізіп отырамыз. Жібімізді арғы бетіне шығарып алуымыз керек. Жіпті тартып, ілмектеріміз тартылып қалмайтындай, барлығы біркелкі көріністе болатындай осылай арғы бетіне шығарып аламыз. Міне ендігі келесі бетіне шығарып алдым. Қараймыз. Енді жіпті бергі сыртқы бетіне шығарып алуымыз керек. Енді мына жерде кішкене ілмектерімізді тартып түзулеп аламыз. Міне бір қалыпты көріністе, сыртқы бетінде де ешқандай артық жібіміз көрінбейді. Енді сыртқы бетіне ауыстырып аламыз. Жібімізді мына арқа бөлігіне қарай өткізіп аламыз сыртқы бетіне. Ол үшін міне мына түбіндегі осы аралықтан инені салып сыртқы бетіне қарай өткізіп аламыз. Осылай бізде арқа бөлігінен бастап тоқитындай көріністе болу керек. Енді бұл жерде қараңыздар, мен осы түбінен шығарып алған екенмін. Мен дәл осы аралықтан қайтадан міне ішінен өткізіп, дәл осы аралықтан шығарып аламын инені қайтадан. Міне енді бізде дұрыс болды. Бірінші қатардан бастап тоқитындай, яғни бірінші аралықтан бастап тоқитындай көрініске алып келіп алдым. Енді дәл жаңағы әдістер қайталанады. Мына тұста тесік болып қалмас үшін бір немесе екі рет орам жасап алсаңыздар болады. Бізде ендігі бірінші қатардың бірінші аралығынан, яғни бірінші ілмек бірінші аралықтан шығып тұр арқа бөлігінде. Келесі мына жанындағы бірінші аралық табамыз. Міне бізде бірінші аралық. Осыдан өткіземін да қайтадан дәл осы аралықтан шығарып аламын инені. Қараймын, менде ешқандай тесік жоқ. Демек мен екінші кезекті аралыққа өткізіп жалғастырамын. Міне менде кезекті аралық. Және бергі бетінде кезекті аралығым міне. Жіпті тартамыз. Кезекті аралығымды табамын. Және бергі бетінде кезекті аралық міне. Осы тұстан шығарып, яғни жаңағы әдістер қайталанады. Негізі осы жіптің ұзындығы жету керек соңына дейін. Егер сіздерде жетпей жатса, онда жаңа жіпті бастап ары қарай тоқуды, яғни біріктіруді жалғастыра бересіздер. Кейін артық жіптерді жасыра саламыз. Мінекей осындай кезекті аралықпен жіпті тартып отырып, мен жоғары қарай бекітіп шығамын. Міне осы аралықтарды қолданып отырып, мен жоғары қарай бекітіп шығамын қабырғасын. Жіпті қатты тартып отырып, және жіптерімді түзеп отырып, осылай әдемі көріністе болатындай бекітіп шығамын. Соңғы жағына келгенде білесіздер, мына тұстағы бергі арқа қабырғасында бір аралық қалады да, мына аралыққа соңғы ілмек бекітіледі. Міне өз бетімізше еш қиындықсыз бекітіп аламыз деген ойдамын. Міне жаңа айтып кеткендей, артқы қабырғасында бір аралық қалды, және мына тұспен аяқталды. Міне осындай көрініске алып келіп алдым. Енді қайтадан осы соңғы аралықтардан тағы да бір орап отырып, соңғы бекітуді жасап аламыз. Енді ине жібімізді арғы бетке өткіземіз. Қасындағы осы көрші аралығынан өткізіп, ішкі бетіне өткізіп аламыз да. Енді жібімізді жасырамыз. Бұл жерде енді кішігірім түйін жасап алуымыз керек. Ол үшін мына тұстағы жіпті мен арасынан инені өткізіп аламын. Енді осының ортасынан инені жіпті шығарып аламын да кішігірім түйін жасаймын. Енді кезекті мына бөлігіндегі немесе арқа бөлігіндегі аралыққа жіпті өткізіп отырып, жасырып шығамыз. Дәл жаңағы жіпті өткізіп алғандай, екі қабырғасынан көтеріп отырып, әрбір ілмекті белгілі бір 5-6 ілмектің осы қабырғаларынан өткізіп алғаннан кейін жіпті қиып аламыз. Осындай кезекпен өткізіп отырып, жіптің ұштарын жасырып шығамыз. Міне. Осы
осы әдістерді қайталап бірнеше ілмекке жасырамын. Осы тұсқа дейін жасырып, одан кейін жіпті қиып аламын. Мына ұшындағы жіпті де дәл жаңағылай түйін жасап, осылай бірінші тартып аласыздар. Одан кейін кішігірім түйін жасап алып, осының бойына жасырып шықсаңыздар болады. Міне екі қабырғасында мен бекітіп алдым. Көрінісін көрсете кетейін, қараңыздар. Тігістері өте әдемі, ұқыпты және ерекше көрінеді. Барлық жіптерді жасырып шықтым. Қазір ішкі бетін айналдырып, ішкі көрінісін көрсете кетейін. Ішкі көрінісінде тігісі осындай болады. Бұл жерде де өте ұқыпты. Енді бұл жерде өздеріңіздің қалауыңызға қарай осы бетін сыртқы бет ретінде қолдансаңыздар болады, немесе келесі бетін деген сияқты таңдау өз еріктеріңізде. Екі жақты өрнек болғаннан кейін айырмашылық жоқ. Бұл жерге қандай бекіту қолдансам деген неше түрлі ой келді. Жіппен бекітемін ба, жіппен тартып қоямын ба, болмаса ішіне кнопка тігемін ба деген сияқты, немесе замок жасаймын ба деген. Негізі ең ұтымдысы сол замок жасау болған еді, бірақ қазір менің тәжірибем жоқ бұл тоқымаға. Дәл осы тоқымаға қалай замокты келтіру керек екенін, оны асықпай жолдарын қарастыру керек. Сол себепті де мен кезекті әдіспен жасаймын. Қазір осы алдыңғы бөлігінен 32 ілмекті осының жиегінен теріп аламын да белгілі қатар тоқимын. Сыртқы бетіне түйме қойып, ілгіш жасаймын, яғни түймені іліп қоятын ілгектер жасаймын. Қараңыздар, қалай жіпті іліп аламыз. Мына жиегін көріп тұрсыздар, соның әрбір жиегін көтеріп отырып, мен барлығы, мына жерде бізде 32 ілмек бар екенін білеміз. Сол 32 жиегінен көтеріп отырып, ілмектерді теріп аламын да белгілі қатар тоқимын. Қазір тоқып алғаннан кейін сіздерге қанша қатар тоқығанымды айтып, барлығын көрсететін боламын. Міне жиегінен 32 ілмек теріп алдым да, мен барлығы 5 қатар тоқып шықтым. Сіздер де дәл солай 5 қатар, немесе өздеріңізге көлемі жеткілікті болатындай қатар санын тоқып аласыздар осындай көріністе. Енді қазір түймеліктерге аралық жасайтын боламыз. Қазір бірінші 5 ілмекті тоқимыз. Міне дәл осы аралыққа салғанымыз бірінші ілмекті. 1 2 3 4 және 5. Міне 5 ілмегім тоқып алдым. Енді қарапайым 2 ілмек теріп аламыз жай ғана. 1 2. Енді мына тұста 2 ілмекті қалдырамыз да 3-ші ілмекте бекітуді жасап аламыз. Міне осы әдіспен біз 1 ілмек жасап алдық. Бұл жерде енді тоқыма созылатын болғаннан кейін 2 ілмекті ғана қалдырдым. Менде түйменің диаметрі 1,5 мм екенін білесіздер. Сол себепті де мен 2 ілмек қалдырдым. Сіздер де дәл солай жасайсыздар. Кішірек түйме алуға тырысыңыздар, әдемі көріну үшін. Дәл солай 1,5 мм енен алсаңыздар болады. Енді ары қарай бізде 1 ілмек бар. Енді барлығы мен 8 ілмек тоқимын. Бірінші ілмегім бар. 2 және 3 4. Міне 8 ілмекті тоқып алдым. Енді жаңа әдісті айталаймыз. Яғни 2 ілмек теріп аламыз. 1 2. Кезекті мына тұстан 2 ілмекті қалдырып, 3-ші ілмекке бекітуімізді жасаймыз. Осымен біз екінші түймелікке аралық жасадық. Енді ары қарай осы әдіс қайталанады. Яғни қазір барлығы 8 ілмек тоқисыздар. Бізде бірінші ілмек бар. 8 ілмектен кейін 2 ілмек теріп алып, 3-ші ілмегіне бекіту жасап, ары қарай тоқыманы аяқтайсыздар. Сол кезде бізде басында 5 ілмекпен басталды, демек соңында да 5 ілмекпен аяқталу керек. Міне 3 ілгекті де жасап алдым. Міне менде біріншісі, ортасында екіншісі және шетінде үшіншісі. Қараңыздар, басында 5 ілмек тоқып алып, одан кейін 2 ілмекті жай іліп алып, осы тұстан 2 ілмек қалдырып, 3-ші ілмекке бекіткен болатынбыз. Одан кейін осы келесі түймелікке дейінгі аралықта 8 ілмекті тоқимыз. Одан кейін жаңағындай 2 ілмекті іліп алып, мына жақта 3-ші ілмекке бекітеміз да, тағы да 8 ілмек тоқып алдым. Одан кейін тағы 2 ілмек іліп алдым да, келесі 3-ші ілмекке бекітіп, барлығы 1 2 3 4 5 ілмекпен аяқтадым. Бізде аралықтары бірдей ілмекпен аяқталуына мұқият болыңыздар. Дәл осы мен көрсеткен әдіспен, мен саналған әдіспен жасасаңыздар, барлығы дұрыс шығады. Енді осы көріністі қалдыруға да болады, бірақ мен ары қарай бір қатар тоқимын. Тоқыманы айналдырамыз. Осы бірінші ілмекке саламыз да, алғашқы бірінші ілмегімізді тоқып аламыз. Келесі екінші ілмек, келесі 3 4 және 5. 5 ілмектен кейін бізде осы
ілгегіміз бар. Бұл жерге 2 ілмек тоқимыз. Осы аралыққа саламыз. 1 ілмек және келесі 2 ілмек. Енді ары қарай мына ілмектің өзінің міне арқалығы бар. Бізде әр түймелік 2 ілмектен тұратын болғаннан кейін 2 ілмек қана тоқыдық. Енді ары қарай осы әрбір ілмекке салып отырып тоқимыз. Барлығы бұл жерде 8 ілмек. 2, 3, 4, 5, 6, 7 және 8. Енді міне түймелікке де келдік. Бұл жерге 2 ілмек тоқылады. 1, 2. Енді ары қарай осы әдісті қайталаймыз. 8 ілмекке тоқимыз, одан кейін аралыққа 2 ілмек тоқып, соңында 5 ілмекпен аяқтаймыз. Мен соңғы қатарды да тоқып аяқтап, жібімді қиып алдым. Сол кезде міне бізде осындай бекітілетін көрініс пайда болды. Мен сіздерге басында барлығын көрсетіп кеткенмін. Енді түймені қалай орнатамыз, соны түсіндіріп кетейін. Енді түймені өз бетімізше орнатамыз. Қазір қай тұстарға орнатылады, соны айтып кетейін. Барлығы біз 5 қатар тоқыдық түймелікке дейін. Түймелікті 6-шы қатарда жасадым. Демек мен 6 қатар төмен түсемін. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Міне менде 6-шы қатар төмен түстім. Енді жиегінен 1-ші ілмекке дейін бізде 5 ілмек тоқылған. 1, 2, 3, 4, 5. Міне 5 ілмек. Енді осы 5 ілмектен кейінгі мына 2 ілмектің ортасына, міне белгілеп тұрмын, 2 ілмектің ортасына біз түймені орнатамыз. Қараңыздар. 6 қатар төмен түсеміз. Жиегінен 5 ілмек саналады. Одан кейін 5 ілмектен кейінгі 2 ілмектің ортасына түймені орнатамын. Келесі ары қарай 8 ілмекті санаймын да. 8 ілмектен кейінгі 2 ілмектің ортасына кезекті түймені орнатамын. Және тағы 8 ілмек санаймын да. 8 ілмектен кейінгі 2 ілмектің ортасына 3-ші түймені орнатып қоямын. Сол кезде біз мына жерде тоқып алғандай көрініске орнатамыз. Шамамен қазір міне көрінісін көрсетіп кетейін сіздерге. Міне шамамен көрінісі осындай болады. Сол кезде әр түйме өз орнында. Бұл жерде енді қарапайым жіппен, сол бір қарапайым әдіспен түймені орнатып алсаңыздар болады. Немесе тоқып отқан жіптеріңіз осының арасынан өте, онымен де орнатып алсаңыздар болады. Бұл жерде өз еріктеріңізде тоқылып жатқан сөмкенің түсіне сай қарапайым жіпті алып түймені орнатып шығасыздар. Жіптің ұшын бағана көрсеткен әдіспен жасырып шығамыз. Түйменің орнату жолын көрсетіп кетейін. Маған осы 2 түйме жеткілікті екені қазір бірінші түймені орнатып алғаннан кейін белгілі болды. Кейін енді қолдану барысында көремін. Егер орта жағы ашылып кете беретін болса, онда 3-ші түймемді де қондырып аламын. Ендігі қараңыздар, кішірек түймені ішкі бөлігінен көрсете кетейін. Кішірек түймеміз ішкі бөлігінен, ал 1,5 мм ине сыртқы бетінде осылай қондырылады тоқыма үлгісінде. Кез келген кардиган тоқсаңыздар да, жемпір тоқсаңыздар да осындай әдіспен түймені орнатып аласыздар. Қарапайым ине жіпмен де осы тоқыма жібіне ұқсас түсте тауып алдым, жақын түстің. Енді қазір біз ішкі бетіне қараймыз. Ішкі бетінен санап отырып, бірінші осы кішірек түймені орнатып аламыз, яғни үлкен түймені тігу үшін. Енді білеміз, бағанағы әдіспен санаймыз. 6 қатар төмен түсеміз, жанынан 5 қатар жүреміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Міне 6-шы қатар осыны саусақпен ұстап аламыз. Енді шетінен 5 ілмек жүреміз. Мына тұста бізде қараңыздар, тігіс жасалып тұрған тұста бізде 1-ші ілмек болып саналады. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ілмек. Одан кейін 2 ілмектің ортасына дедім. 6-шы және 7-ші демек осы екеуінің ортасына орнатылады. Қараңыздар, мен 6-шы ілмектің бір қабырғасынан осылай инені өткізіп аламын. Міне осындай әдіспен өткізіп тартамыз жібімізді. Соңына дейін тартпай, мына жіптің 2 ортасынан инені өткізіп аламын. Және осылай түйін жасап аламыз алғашқы. Яғни жібімізді осы тұсқа бекітіп алдық. Енді кішірек түймені аламыз. Кішірек түйменің бір осы кішірек түйменің бір ойығынан деп айтайын, инені шығарып алып тартамыз. Және екінші ойығына да инемізді өткізіп, келесі қараңыздар, 7-ші ілмектің бір қабырғасының ортасына салып, инені арғы бетке шығарамыз. Міне осындай әдіспен шығарып аламыз және тартамыз. Мына тұста түймелеріңізді түзеп алыңыздар. Кішкене осындай көріністе болатындай ұстап тұрып, жіпті тағы да тартамыз. Ендігі кезекте үлкен түйменің бір ойығынан инені салып бекітеміз. Міне үлкен түйменің
бір ойығынан салып алдық. Енді екінші ойығына өткіземіз және қараймыз. Мына тұста бізде 7-ші ілмек болса, келесі оның бер жағындағы бізде 6-ші ілмек, демек сол 6-ші ілмектің осы екі қабырғасының ортасынан саламыз. Және ішкі бетіне өткен кезде жаңағы кішкентай түйменің бір қабырғасынан бірге инені өткізіп алып шығуды ұмытпаңыздар. Міне камераға көрсетіп түймені орнату қиынға соғып жатыр. Міне қараңыздар, осылай бергі бұрышынан өткізіп алдық және жіпті тартамыз. Қараймыз, мына тұста түймені түзулейміз. Осындай көріністе болатындай түзулеп отырасыздар, саусақпен ұстап отырып. Енді кішкентай түйменің бергі осы тұсынан саламыз да арғы бетке өткіземіз. Арғы бетке өткен кезде үлкен түйменің кезекті ойығынан шығарып аламыз. Міне осындай көріністе және жіпті тартамыз. Түймелеріңізді әрдайым осылай түзулеп отыруды ұмытпаңыздар, тігісі қисық болып қалмасын. Тұста осылай түймені ұстап аламын да. Енді арғы бетке дәл жаңағы әдіспен кішкентай түйменің бір ойығынан шығатындай көрініске өткізіп аламын. Қараңыздар, міне қазір кішкентай түйменің ойығынан шығарып аламын, тартамын. Жіпті тартамыз және мына тұстағы түймені осылай түзулеп саусақпен басып отырамыз да. Жібімізді тартып, мына тұста да кіші түйменің түзу болып тұруын қадағалаймыз және кезекті ұяшығына саламыз. Міне ойығына салып, мына тұста сыртқы бетіндегі үлкен түйменің кезекті осы тұсынан шығарып аламыз және тартамыз. Міне осындай әдістермен бірнеше рет өткізіп отырамыз. Түймелеріңізді түзулеп отыруды қадағалаңыздар. Осымен біз түймені орнатуды аяқтаймыз. Енді қараңыздар, соңғы рет осы бір ұяшығынан шығарып, үлкен түйменің бергі бетінде тұру керек инелеріңіз. Енді қараңыздар, кезекті ойығына саламыз және ішкі бетіне шығарған кезде кішкентай түйменің ойығынан емес, сәл мына шет жағында осындай бұрыштан шығарып аласыздар. Міне жанынан шығарып аласыздар. Инені тартамыз. Мына тұста қараймыз, ешқандай түйін болып қалмауын. Міне осындай көріністер болып қалмас үшін түзулеп жөндеп аламыз. Түймеміз түзу тұрма қадағалаймыз. Енді біз жібімізге түйін жасап қиып тастаймыз. Ол үшін бірінші қараңыздар, 3 рет па 4 рет па осы түйменің бойын айналдырып аламыз. 3 рет айналдырып алдым, маған жеткілікті. Енді мына тұста бір қабырғаны көтеріп аламын. Мына тұстағы қараңыздар, бір ілмектің бір қабырғасынан осылай өткізіп аламын инені және тартамыз. Енді жібімізді соңына дейін тартпай тұрып, ортасынан, осы ортасынан инені өткізіп, яғни біз түйін жасап жатырмыз. Жібімізді тартып шығарып аламыз. Түйін жасап алдық. Енді жаңа қабырғадан қайтадан жоғары қарай бір мәрте және төмен қарай бір мәрте жай ғана жібімізді өткізіп аламыз да қиямыз. Осындай көріністе. Енді жіпті қиып тастаймыз түбінен. Осымен түймені орнату әдісі аяқталды. Сол кезде бізде осындай көріністе болады. Қараңыздар. Енді бұл жерде кішкене аралығы сәл созылғанға дейін түймені өткізу қиындау. Осылай саусақтардың көмегімен кішкене ойығын ашып алсақ болады. Және түймені өткіземіз. Түймелеп аламыз. Және екіншісі. Енді әрдайым қолдану барысында бұл түймелік әлі кеңейеді бізде. Міне осындай көріністе болады. Әзірге маған үшінші түймелік бұл тұста артық болатын сияқты, кейін көре жатармын. Қараңыздар, осылай бұрыштарын түзулеп. Енді бұл жаңағы дайын бұйымды жуып, одан кейін булап алсаңыздар, кішкене жұмсарып және осылай көтеріп тұрған тұстары төмен түсіп әдемі қалыпқа келеді. Осымен біздің қоржын сөмкеміз дайын болды. Мен қазір түймелігін көрсетейін. Мен енді бұл сөмкені әлі булаймын, немесе қосымша жуатын шығармын. Оны алдағы уақытта көріп жатармын. Сөмкені жуу үшін сіздерге қосымша ақпарат беріп кетейін. Қолмен жууға болады, немесе кір жуатын машинада да жуа береміз. Кір жуатын машинада арнайы ручная стирка немесе шерсть деген
тіпті болмаса деликатная стирка қосамыз. Судың температурасы 30 градус және сығу обороты 800-400 болу керек. Бұл жіпті мен көп қолданғаннан кейін мен бұны сол кір жуатын машинада жуа беремін. Мен қосымша осындай кист жасап алдым. Оны бөлек видеода қалай жасағанымды кейінірек көрсетемін. Егер сабақ пайдалы болса, тоқымаға қызығатын досыңыз, жақыныңыз болса бөлісіп қойып, жылы лебіздеріңізді қалдырып кетсеңіздер, маған үлкен шабыт беретін едіңіздер. Рахмет, келесі сабақта кездескенше сау болыңыз.